оқушылар туралы болмақ. Алматылық оқушылардан тағы бір өнер табыс. Ендеше сөйлеттен көрейік. Easy Light Safe – жас өнертапқыштар қолғалған жобаның атауы осындай. Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары Нұрсұлтан мен Елнұр жарықты үнемдеуге арналған ауқымды жобаның жұмысын бастады. Басты мақсат – электр энергиясына бөлінетін қаражат пен шығынды бірнеше есеге азайту. Бірінші сатыда оның жұмыс істеу принципі мынандай. Қазіргі таңда даладағы шамдар негіз берілген сағатта қосылады немесе өшеді. Мысалы, кешкі 6-та немесе 7-де. Ал біздің проектіміз уақытқа тәуелді емес, ол тек қана күннің жарығына тәуелді. Демек, осы фоторезисторымыз, демек, күн жарығын қабылдайтын сенсорымыз жарықты көрмесе, сигнал жібереді. Кеш батты немесе түн батты деген, демек, шамдардың қосылу уақыты деген сөз. Қарап тұрсаңыз, қазір олар өшірілі, және кішкене көлеңке түсірсек, олар қосылады. Демек көлеңке қараңғы болған кезде жарық жанады, иә? Мына бізде екінші сатымыз. Көп айырмашылығы жоқ бірінші сатыдан. Тек қана біз қозғалыс сенсорын қостық. Кеш батқанда, сонымен қатар қозғалыс болғанда, шамдар қосылады. Ал қозғалыс жоқ болса, олар өте әлсіз. Ал егер де қозғалыс немесе көлік болса, онда бұл шамдар жарығырақ жанады. Жарығырақ жанады. Үшінші сатымыз, екінші сатымызды аламыз да, оған күн панелін тағысамыз. Және оның нәтижесінде біз, мысалы, жаз кезінде күн сайын ол күннен энергия алады, содан кейін түн кезінде сол энергияны шамда қолданады. Иә, өнертапқыштардың айтуынша жобаның алғашқы сатысы бөлінетін қаражатты 10% үндесе, екіншісі 40-45% шығынды азайтады. Ал жетілдірілген үшінші түрі жазғы уақытта 80-90, тіпті 100% дейін энергияны өз өндіреді. Қыс мезгілінде бөлінген бюджеттің 70% үнемдеуге мүмкіндік береді. Жобаның сатылы болуының да өз астары бар. Жас өнертапқыштар мұны бизнес жоспар дейді. Атау айтып тұрғандай, бәрі де easy болуы керек. Яғни әр сатысын тәжірибеден өткізіп, еш шығын әкелместен жетілдіруге болады. Алғашқы екі механизм энергияны басты тоқ магистралінен, ал үшіншісі күн көзінен алады. Күн бұлтты болған кезде, немесе смогты күн болған кезде, ол кезде свет қосып тұрады, бүкіл көрініп тұрады. Ал кейбір күндерде күн ашық болған кезде, біздің мысалы қаладағы бүкіл көшедегі светтер бір сағаттай артық қосылып тұрады. Жай ғана қосылып тұрады. Ол былай айтқанда бір үйге болса, ол ондай көп экономия болмаса, бір қалаға Алматы деген мегаполис болып саналады ғой, оған өте көп. Жобаның дүниеге келгеніне 2 айға жуық қана уақыт болған. Бастысы, қажетті материалдардың құны арзан. Ең кереметі, жас өрендердің өнертабысы қаражат пен энергияның қисынсыз әрі есепсіз жұмсалу мәселесін шешуге мүмкіндік бермек. Жоба толық жетілгеннен кейін патент алуға әбден болады.